Олы женіс тарихмен танысыңыз келсе, облыстық тарихи өлкетану музейіне келіңіз. Мәдени нысан қызметкерлері ұрпаққа ұран болған олы женіс атты көрме ұйымдастырып жатыр. Көрмеде біздің бейбет заманда ғұмыр кешуіміз үшін қасық қаны қалғанша аянбай шайқасқан батырлар жайлы деректер соғыс кезіндегі құнды жәдігерлер келушілер назарына ұсынылады. Арнаның түсірілім тобы тарихтан сыр шертер көріністі алғашқылардың бірі болып тамашалап қайтты. Көрмеде соғыс уақытында қолданылған от пен оқтың табы қалған жәдігер мол. Жауынгерлердің ыдыстарынан бастап Мосин винтовкасы, Дегтярев пулеметі секілді бірнеше қару түрі қойылған. Бұл 1943 жылдан бастап шығарылып, жаумен шайқаста қолданылған пулемет. Соғыс нағыз қызған уақытта тылдағы ұста Петр Горюнев құрастырғандықтан Горюнев пулемет аталып кеткен. Тарихи деректерге сүйенсек, көптеген қару нұсқасының ішінен дәл осы қаруды Сталиннің өзі таңдап алған деседі. Аталған қару минутына 500-700 оқ ататын болыпты. Көрме сондай-ақ отан үшін от кешкен батырлар жайлы сыр шертеді. Музей экскурсоводтары олардың әрқайсының өмір дерегі мен соғыстағы ерлігі туралы жан-жақты әңгімелеп беруге әзір. Бұл көрмеде 120-ға жуық жәдігеріміз қойылып отыр. Солардың негізгілері Вячеслав Андреевич Тихонов салған 30 портрет. Осы 30 портретті біздің соғыс ардагерлеріміз бейнеленген. Солардың ішінде Кеңес одағының батырлары Есен Орақбаев, Константин Малин, Дмитрий Стрелец атты біздің жерлестеріміз бейнеленген. Және де соғыс ардагерлері, соғыс біткеннен кейін аянбай еңбек еткен жандар бейнеленген. Біздің өлкеде ер азаматтармен қатар соғыс қаттанып, жаудан тайсалмай шайқасқан нәзік жандылар аз емес. Музей қызметкерлері оларға арнайы бұрыш ұйымдастырыпты. Бұл жерде соғыста байланысшы болған Ғарифа Рахметова, Нұрғаным Байсейітова және Лидия Губанованың жеке құжаттары, фотосуреттері және соғыс кезінде жазған өтініш хаттары қойылған. Сондай-ақ от кеше жүріп жауынгерлер жанына арашашы болған ақ халаттыларға арналған арнайы бұрыш бар. Айта кетерлігі, Ұлы Отан соғысы жайлы құнды дерекке қанық көрме жұмысы 5 маусымға дейін жалғасады. Аяужан Кереева, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.